Алматыда қазақ тілі және әдебиеті пәнінің ең үздік мұғалімі анықталды. 3 күнге созылған рухани жаңғырудың тірегі тіл атты байқау биыл алғаш рет ұйымдастырылған. Дода шартына сәйкес ұстаздар оқу сауаттылығы, эссе жазу және өзін-өзі таныстыру кезеңдері бойынша сынға түскен. Жалпы байқауға қаладағы 132 мектептен кіл мықты деген 200-дей оқытушы қатысып, арасынан 24 мұғалім іріктеліп алыныпты. Жарыс нәтижесінде нөмірі 159 гимназияның мұғалімі Ержан Арын бас жүлдені қанжығасына байлады. Байқаудың жүлде қоры 2 миллион теңгеге жуықтайды. Байқауда енді есте жазу турында әркімнің ерекшелігі анық байқалады деп ойлаймын. Онда сөз саптауы, сөз таңдауы, сөз қолданысы, ұстаздың шығармашылық жұмысы, өз ойын еркін жеткізу білу сияқты қасиеттер бағаланды ғой деп мен есептеймін. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты қазақ тілі мен әдебиетінің мамандарын жаңадан кәсіби маман ретінде өздерінің шеберлігімен таныстыру. Іс тәжірибесі өте көп, 27-30 жылға дейінгі аралықта емес, сонымен қатар 5 жыл, 4 жыл жаңағы еңбек өтілімен келген мұғалімдеріміз де бар.